Барлықтарыңызға қайырлы күн. Мен Темірлан Мукашев, Пәкістан астанасы Исламабад деген қаладамын. Бұл менің қонақ үйдегі бөлмем, бағасы бір күнге 2300 рупия, осынша теңге. Міне осындай бір келке таза, орташа, пәкістандық деңгейде жақсы бөлме. Ендеше Исламабадтағы саяхатты бастайық. Кеттік. Көрермендерім, мен дейтін қазір бір орталықты паркта жүрмін, саябақ сондай. Исламабадтың шетіндегі үлкен гектар қаланың жартысына тең үлкен саябақ, орман, алқап. Мына жақта аттракциондар бар, бірақ ештеңе қазір істемейді. Мына жақта осындай әдемі гүлдер, ағаштар өсуде, жапырақтар. Пакистан монумент дегенге келдім. 250 рупия билет тұрады. Қазір түскі уақыт, және мына жерде адам өте аз. Мен және бір-екі топ болды. Үлкен аймақта, үлкен жерде. Бірақ сенімдімін, кеште, күн батарда мына жерде адам өте көп болады, жап-жарық болып тұрады. Мына жерде қараңыздар, бұлардың алақандары осылай-осылай қойылған. Мына жерде жазылған кімнің алақандары. Пәкістанның қайраткерлері болар. Мына жақта барлығы жасыл, және осы жақта қаланың бір бөлігі таудың етегінде өте әдемі екен. Ал бұл дейтін Пәкістан деген монумент 2007 жылы ашылған, 3 жыл бойы құрылған, мынау дейтін осылай ашылған гүл. Мына жерде байқап тұрған боларсыздар, 4 үлкен жапырағы бар. Сол 4 үлкен жапырақ бұл дейтін Пәкістанның 4 провинциясын білдіреді. 4 үлкен жапырақтардың арасына кішкентай 3 жапырақтар орнатылған. Сол 3 кішкентай жапырақ бұл дейтін Гилгит-Балтистан, Азат-Кашмир және тайпалар зонасын білдіретін жерлер. Жалпы осы Пәкістан деген монумент бұл дейтін Пәкістан қозғалысына орай салынған монумент. Қазақстан. Oh, Қазақстан, nice. Yes. From Habib. You know Habib? Habib? No, yes, no. The fighter, he's from also there. No, no. From the mountain, maybe he's from there, right? Habib from that... Dagestan. Yes, Dagestan. Yes. I am from Kazakhstan. So are you a vlogger, right? Yes. What's your YouTube channel name? Temirlan Mukashev. Oh, it's very hard to spell, right? Yeah. Hard to spell. Is it difficult for you? Yes. Repeat Temirlan. Huh? Repeat Temirlan. Temirzan? Temirlan. Merdan, Okay. This. Oh, Temirlan. Oh. Yes. 200 subs, oh great bro. It represents Qaid Azam, the creator of Pakistan, and Ilham Iqbal, who gave the idea of Pakistan. And that's it, just art. Right there, it's Qaid Azam Ahmad Ali Jinnah, the founder of Pakistan basically. Ah, okay. And next to him, Har for him. And right there is Ilham Iqbal. And these are all people help in the creation of Pakistan. Көрермендерім, қарай көріңіздер, мында қандай керемет көрініс ашылып тұр қалаға. Жоғардан қала алақандағыдай, өте таулы аймақ ар жақта. Мына жерде әдемі түрлі түсті жапырақтар, гүлдер, ағаштар. Өте керемет әдемі шолу алаңы. Бұл Пәкістан, Исламабад қаласы. Мына жапырақтар дейтін жасанды боялған сияқты. Бірақ мынаның барлығы табиғи, сондай өте әдемі жапырақтар. Өте қызғылт түсті. Мысалы, қазір Исламабадта 34 градус ыстық. Бірақ ондай көп терлеп жатқан жоқпын, өйткені мына жақта ауа райы ылғалды емес. Биіктікте жүргендіктен жел де соғып тұр, содан да болар. Қазір мен
Исламабадтың қасындағы Рауалпинди деген бір қала бар. Рауалпинди деген бір қала бар. Исламабад пен Рауалпинди бір-бірімен иықтасып тұрған қала. Былайша айтқанда, Астанамен параллель келтіретін болсақ, Рауалпинди правый берег, Исламабад левый берег деп бөліп тастауға болады. Қазір мына жақта мен бір қазақ адаммен сөйлесемін, сұхбат аламын. Осы жақта көптеген жылдар бойы тұрып жатқан қазақты таптым, әйел адам. Сонымен қазір әңгімелесіп бірнеше сұрақтарды қояйын мына жақтағы өмір туралы. Пакистанда қонаққа келдім. Бұл дейтін Исламабад қаласының қасында орналасқан Рауалпинди деген қала. Мұнда мен отандасыма келдім. Бұл Алия ханым. Мен Алия ханым жаңана жер ауыз аштық. Сондай қазақ тағамдарды сағынып қалдым әбден. Үш апта Пакистанда жүріп. Мұнда Алия ханым, өзіңізді таныстырып жіберсеңіз. Рахмет. Сәлеметсіме көрермендер, өте қуаныштымын. Осында кейін өзіміздің азаматымыз Қазақстаннан кейін. Өте қуаныштымын біздің дастарханға отырған. Менің атым Алия. Осы Пакистанға келгеніме 15-17 жыл болды. Алғашқы келгенім 2005 жылда мен келдім. Кішкентай баламен. Бірінші рет келгенде өте қуанышты болдым. Күйім әкесі, мамасы күшті қарсы алды. Өте жақсы адамдар. Қазақстанның Семей қаласынан келдім. Семей қаласында біз студент болған кезде, сол кезде таныстықамыз күйіммен. 2 жыл жай дос болып жүрдік. Сол арғарай уже күйім мама келді де, уже сұрады, қызыңызды алуға бола ма деп. Сол серьезный уже отношение. Той болды бізде. Кезінде келер алдында не деп ойладыңыз? Қорқан жоқсыз ба Пакистанға баратырмын деп? Тұрмысқа шығып баратырмын Пакистанға деп? Мен бар ғой, жоқ, ойлаған жоқпын. Пакистан туралы көп естіген жоқпын сол кезде. Көп жамандықта естіген жоқпын Пакистан туралы. Сол мен қорқпай, білмей қорқпай келдім осында. В основном қорқытты менің достарым. Қалай барасың, сені сатып жіберсе, ұрыла кетсе, біз қалай сені іздейміз деп сөйтіп нетті достар. Мам мен папым үйтіп неткен жоқ, қорққан жоқ. Потому что күйімді өте жақсы көрді. Менің апам бар, қажы апам. Сол қажы апама өте ұнады. Мұсылман, таза деп, таза жігіт, жақсы. Сол ұнаған соң сол жіберді. Сол той, мына жерде бір жұмадай той өтеді екен. Сол бізде 1-2 күн ғой той болады. Ошақта бір жұмадай той. Менің ата-аналарым күйеу баланы қабылдады, өйткені ол мұсылман, таза мұсылман. Өйткені үшін, сол үшін қабылдады. Пакистан мұсылман елі сол үшін рұқсат берді ата-аналар менің. Исламабад қаласы аса таза қала. Аса таза дегенім пәкістандық дәрежеде емес, ал жалпы әлемдік дәрежеде айтып тұрмын. Көшеде бір тал қоқыс жоқ. Бұл аймақтың табиғаты ғажап. Өте жасыл, құнарлы жер екен. Жалпы Исламабад көшелері осындай. Ойлап қалмаңыздар, бұл мен бір жерде жүріп бара жатып түсіргенім деп. Бұл кадрлар қаланың түкпір-түкпірінен үзінді. Ия, қала бір типті. Сол теп-тегіс асфальт, екі бағыттағы жолды ортасынан қалың қара сарыға бояған жиектастар мен ортасынан көгал бөледі. Жол басқа қалалардан қарағанда әлде қайда тыныш, өйткені халық тығыздығы кең, осыдан жолда пипілдеген дыбыстар аз естіледі.
қаланың картасына қарасақ, осылай жоспарлап салынған. Бірнеше сектор, секторлар бір-біріне ұқсас. Осындай қаланың макеттері болады ғой. Мені сондай бір қаланың макетінің ішінде жүргендей сезім болды менде. Көрермендерім, болды мен Даман Экох деген тауда орналасқан шолу алаңына келдім. Шолу саябақ, мына жерде тауда орналасқан. Мына жақта енді талдың түсі, адам аз, бірақ сенімдімін. Кеште мына жерде адам өте көп болады, мына жақта аттракцион. Түнін бірнеше маймыл отыр. Кетік барып жақында көрейік. Әйтер адамға шаппаса болды. Ана ар жағында банк ұсталып. Дамын Экох деген саябақ. Тауда орналасқан, өте тыныш, құстардың шырылдағаны естіледі. Жалпы мұндағы таулар өте ерекше, өйткені таулар ну орман болуда. Мысалы, Алматыдағы тауларға қарасаң, тастардан тұрады. Ал мынау таулар дейтін ағаштардан тұрады. Ағаш теректерге толы таулар мында, табиғаты керемет енді. Мысалы, осы жер Бурабайға ұқсап тұр. Міне, мысалы, Бурабайда да жер дейтін шамамен осындай. Осындай шырша ағаштар, мына жақта жаңғақтар бар. Мәссаған рахат екен паркта. Адам өте аз, жоқтың қасы. Бұл паркта тек өзім жүрген сияқтымын. Барлығы мен үшін арналған сияқты. Кішкене бір шу болса, бірден арқа жоржын қарайсың, маймылы жүгіріп келатқан жоқ па деп. Ал мына жерден бір керемет көрініс ашылып тұр. Қараңыздар, аяқтан бастайын. Мінекей осылай. Вау, әдемі шолу алаң. Қаланың барлығы көрініп тұр. Өте әдемі. Қараңыздар, қаншалықты жасыл екені қала. Орманның арасында орналасқан қала болып тұр ғой мынау дейтін. Кәдімгі орман мынау негізі. Просто арасына адамдар үйлерді салып тастады. Ағаштарды кесіп, арасына үйлерді салып тастаған сияқты. Пәкістан астанасы Исламабад. Бір келкі жаңа қала 1960 жылдары салынған, халқы не бары 2 миллион, ал Пәкістан халқының 1% ғана бұл дейтін қаланың негізін қалап жатқанда архитектурасын грекиялық архитектор Константинос Апостолу Доксиадис деген маман жоспарлаған. Осылайша қала аяқ асты ағу жолымен емес, ал жоспар бойынша қалыптасқан. Яғни Исламабад 8 зонаға бөлінген, әкімшілік зона, тұрғын аудан, білім секторы, өнеркәсіп зонасы, бизнес ортасы және басқа да салалар. Исламабад тап-таза, жап-жасыл қала, тіпті Пәкістанда жүргеніңді ұмытып кетесің. Бұл дейтін бір үлкен, бір саябақ сияқты. Мында таксиспен жүріп бара жатқанда, онымен әңгімелескенде ол маған Исламабад іш пыстырарлық қала дейді. Қызық ештеңе жоқ дейді. Мысалы, басқа қалалар ұйымдастырылмай, стихиялық түрде аяқ асты ағып қалыптасқан.
ал Исламабад жоспарланған қала, көшелері тап-таза және бір-біріне оқсас, өте әдемі, тіпті бір жағынан шынымен де іш пыстырады екен. Исламабад Пәкістандағы ең қымбат қала, өйткені мемлекеттің ордасы және сол Пәкістандағы, Пәкістаннан ақшалар дейтін барлығы осы жаққа ағады. Маған өте ұнайды Пәкістанның елдері, кісілері өте ұнайды. Қай жаққа барсам да өте көңілді қарсы алады кісіні. Жалпы сізге Пәкістан қалай? Бұл жаққа адамдары қандай, бір ерекшеліктерін байқадыңыз ба? Иә, байқадым, бірақ қазақшам кішкене страдает деген сияқты көп сөйлемеймін. Қазақша сол ренжімеңіз, енді орысша жалғастырып айтайын енді. Конечно, мне Пакистан нравится. В первый раз, когда приехали, очень понравились люди, как они воспринимают себя, как преподносят. Как-то мне понравилось то, что у них уважение к человеку, какое-то сострадание есть. Вот. Где-то какая-то, если помощь нужна, всегда как бы и помогут. Первое, что мне нравится здесь, чувствуешь себя настоящей женщиной. В плане того, что мужчины очень уважительно относятся к женской половине части в том, что какие-то нюансы, видите, вот, например, у нас в Казахстане мы вот ходим и в магазины, и работаем, и тяжести носим, да, вот, например. Ну, здесь такого нету, чтобы я пошла и, например, сумки поднимала. Такого нету. Всегда муж говорит, что он сам или кто-то поможет. Такого никогда вот. Где-то что-то подать там. Вот в этом плане вот я как бы почувствовала, что здесь вообще другая сфера. Ну, с Пакистана жүргенде я дала, да, магазин ішінде, игровой центр жақта жүрген кезде қыдырып күйеуіммен. Көп қыздарды кездестірдім. Білетін қыздар да бар. Аттары Саида, Эльмира, Эльвира, Айнура деген қыздар бар. Сол мына жаққа тұрмысқа шыққандар. Иә, осында тұрмысқа шыққандар. Ал бұл Constitution Avenue, яғни Конституция даңғылы. Пәкістанның саяси жұмысы осы көшеде шоғырланған. Парламент, президент үйі, премьер-министр үйі, әртүрлі министрліктер, жоғары сот, басқа мемлекеттің елшіліктері барлығы бір Конституция даңғылында. Constitution Avenue Исламабадтың басқа көшелерінен қатты айырмашылығы жоқ, тек әскери адамдар көп және ұзын әдемі сарайлармен ерекшеленеді. Айтқым келген ойым, Исламабадтың қарапайым көшелері соншалықты әдемі, тіпті басты көшесінен қалмайды. Ал бұл дейтін жаңағы биліктің ғимараттары орналасқан әкімшілік аудандағы парк. Мына жақта адамдар демалып жатыр, өте көп адамдар. Пәкістанның саяси жүйесі туралы қызық мәлімет. Мысалы, Қазақстанымыз зайырлы мемлекет болса, Пәкістан ислами мемлекет. Пәкістанның конституциясында исламды мемлекеттік дін ретінде бекітеді, сонымен қатар барлық азаматтарға діни сенім бостандығы құқығын береді. Конституция Пәкістандағы мұсылман еместердің саяси құқықтарын шектейді. Тек ислам дінін ұстанатын азамат қана президент немесе премьер-министр бола алады. Сонымен қатар Пәкістанда федералды шариғат соты деген бар, бұл сот исламға қайшы келетін кез келген заңды бұза алады. My name is Abdul Rafi Khan. I'm from Islamabad, Pakistan. Islamabad is a most beautiful country, beautiful city in our country. And he's a person, he's a people, is very good and very peaceful in nature. And he's a good person, so good all peoples. And he's my brother, he's come to Kyrgyzstan.
Pakistan, Kazakhstan, and come to Pakistan. I am very hopeful, and thank you so much. You come to Islamabad, you hoping and company with me. Okay, bro. Thank you, bro. And follow and subscribe. Karein. I born KPK in 12 December. And what difference has Islamabad from another cities? Islamabad is the capital of Pakistan. Okay. He is a natural beauty. You look like, look, this one is a natural beauty. Natural beauty, not as compared to another country. Islamabad is a beautiful country, beautiful city. Қазақстан және Пәкістан бір-біріне ұқсайды ма? Әрине жоқ, бірақ сонда да ұқсас жерлері бар екен. Мысалы, екі тіл туралы заң. Иә, бұл туралы айтып едім, бірақ сонда да айтып жіберейін. Ресми және мемлекеттік тіл туралы заң Пәкістанда да бар. Тағы бір ұқсастық Пәкістанның Алматысы Карачи, немесе Қазақстанның Карачи Алматы. Демек, ең ірі қаласы және кезінде астанасы болған. Жаңа астанасы Исламабад, бізде Астана. Екеуі де жасанды қала, таза, тіпті іш пыстырады. Міне осындай ұқсастықтарды байқадым. Егер сіздер басқа да ұқсастықтарды байқаған болсаңыздар, комментарияға жаза кетіңіздер. Тағамдарды ашты тамақта істеймін мен. Пакистан приправаларын қосып микс. Жасайым Пакистан тамақтарын жасап, күйеуіме өте ұнайды. Пакистанские вот эти саланы, вот они готовят очень сильно, перченые, острые. Да, я вот добавляю вот эти вот мисалы всякие. Но в основном у меня муж предпочитает нашу еду. Вот. Часто у нас готовится как бы наша еда. Казахская. Да, казахская. Бешпармак тоже он любит наш. То, что мне не нравится, есть слишком очень острые. Но они вот для желудка очень вредные. Вот я не могу. И делаю как нормально. Кюм врач в обществе, терапевт. Кшкента бизнесом бар. Полуфабрика тарджасаем, полуфабрика тншинде. Пельмени, манты, вареники. Алатындар кислер, посольство да кислер, осында. Россия, Украина, Казахстан, біздің қыздарды алады. Мен де байқағаным, Пакистан дейміз, адамдар көп екен, Ресейден, Беларусьтан. Өте көп, иә. Ой дейміз, ешкім жоқ, алыс мемлекет. Иә, қыздар да сөйтіп айтады. Қарап тұрсаң, адамдар көп екен мына жақта. Сіз күйеуіңізбен орысша сөйлейсіз бе? В основном я орысша сөйлейміз. Қазақстанға келіп, орысша үйреніп келдік. Иә, орысша үйреніп келдік. 2000-ші жылдары ма, да? Иә. Орду тілін білесіз бе? Орду тілін онша білмеймін. Потому что сол біз күйеуім жағында тұрған кезде олар орду тілін сөйлемейді екен. Сыреки деген. Урдудан басқа тіл. Урдудан басқа тіл. Сол мен бірінші рет кейін кезде мен ойладым сол урду деп. Сол тілді үйреніп алдым. Сол өзімше довольная. Үйреніп алдым деп, оказывается, вот. Оказывается, басқа тіл екен. Мысалы, сыртта жүргенде, көшеде жүргенде, мында жергілікті адамдармен қандай тілде сөйлейсіз? В основном урду, я английский. В основном английский на жақта. Көп магазинде жүрген кезде английский. Сол ағылшын тіл, урду, сол осы екі тіл. Ал бұл Сайтпур Вилледж деп аталатын тауда орналасқан демалыс орны. Сайтпур Вилледж Исламабадтан, төменнен, алыстан осылай тауда жарқыраған әдемі мекен болып көрініп тұрады. Бұл жақта түрлі-түрлі мейрамханалар шоғырланған, арзанынан бастап қымбатына дейін. Бұл жерде жағымды тыныш музыка әр мейрамханадан шығып тұр. Таудан ағып жатқан өзен өтеді, ұлттық пәкістандық дүкендер де бар.
магнитиктер, сувенирлер, киімдер, яғни кәдесыйлар мен базарлық осында. Бұл вилледжда тар көшелерден тұратын ескі үйлер де бар, шамамен 100 жылдық үйлер. Ендеше әлемдегі ең үлкен 3-ші мешітті көрейік. Бұл Исламабадтағы, жалпы Пәкістандағы ең орталықты мешіт – Фейсал мешіті. Бұл жетіне Фейсал деген мешіт, Исламабадтың ең орталықты мешіттері, ең үлкен көрнекті мешіті. Мына жердің барлығы осындай үлкен кафелдер. Осы аймақтың барлық жерінде, астыңғы деңгейде, жоғары деңгейде, іште, сыртта жалаң аяқ жүру керек. Ана кіре берісте аяқ киімін тапсырасын. Қараңыздар, қандай әдемі жер. Адамдар мына жерге жай ғана демалуға келеді. Немесе намаз оқуға да келеді. Мына мешіттің архитектурасы енді өте қызық, қарапайым емес. Әдетте күнбез болып тұрады, кішкене домалақ болып тұрады. Пирамида тәріздес, төрт бұрышында төрт минареті бар. Мына мешіттің астында осындай керемет фонтан болу керек еді, бірақ қазір су жоқ. Қараңыздар, мына жерден түсіп шолу алаңы, мына жерде үлкен фонтан, мына бассейні бар, мына жерде үлкен бассейн, ана бассейн ол да ауада тұрғандай өте әдемі. Осы мешітті 1976-дан 1986 жылдар аралығында салған, 10 жыл бойы бұл Исламабад қаласына Сауд Аравияның патшасы Фейсал ибн Абдул-Азиз ас-Сауд деген кісі келді 1960 жылдары, және Исламабадта өзі бір мешіт құрып кеткісі келген. Осылай Сауд Аравияның ақшасына осы керемет Фейсал мешіті құрылған 1976-1986 жылдар аралығында. Бұл қарап тұрсаң, өте қалың-қалың бетондардан тұрады. Кеңес одағының архитектурасына кішкен ұқсап қалады осыдан. Міне мысалы, қалың бетон барлығы. Әдетте бұндайдың барлығы тек Кеңес одағы архитектурында кездестіретін едім. Мұнда да бар екен ондай. Және осы архитектурада сондай бір Кеңес одағының архитектурына ұқсап қалады. Ресми ақпарат бойынша бұл мешітке 300 мың адам сыяды. Орал қаланың халқы сыйып кетеді осы бір ғана мешітке. Сонша көп адам сыятын екен. Мен енді Меккеде болмадым, бірақ сонда да мына жерде жүргенде жан жақта мешіт бол біріншіден, және жан жақты жылтырап тұрған кафель болғандықтан мен сол Меккеде жүрген сияқты. Мен суреттерді көріп шамамен сезесің ғой, бұл жерде жүрсең қандай сезімде болатын. Сол мен дейтін қазір бір Меккеде жүрген сезімдемін. Исламабад қаласы таулардың бойында орналасқан, таулардың арасында орналасқан, сондықтан ана жоғарға шығуға болады. Бұл жақта енді тұрғын үйлер, керемет көрініс ашылады қалаға. Қанси бар? Қазақстан. Қазақстан? Yes. Do you speak in Urdu? No, no. No? One word. Шүкрия. What's your name? Асанулла. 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 What's your name? Темирлан. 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 Yes. Okay, this is for you. This is my tutia friend. Do you know what is tutia? Tutia? No. Okay. This is my tutia friends, okay? What is tutia friends? Harami. Harami, best friends. Окей, шүкірі. Окей, ойялақ. Салам алейк. Уалекум салам. Ал жанағы жігіт келіп маған осындай гүл сыйлап. It's for you, дейді. Ар жақты достары күліп отыр. Қазақстанда соңғы рет алдыңғы жыл болдым мен. Барған кезде үлкен ұлым сол Семейде оқиды. Семейде мед университетке түскен кезде сол кезде бардым. 3-4 ай болып сол кішкентай ұлыммен сол қайтадан келдім осы Пакистанға. Үлкен ұлым 19-да, менде 4 ұлым бар.
Мынау кіші балаңыз да? Мынау кіші балам, иә. Нешеде ол? 5-ке толады осы. Есімі кім? Юсуф, Эмир Юсуф. Эмир Юсуф. Қазақстанға мен жыл сайын барып жүрім, сол балалар үшін апасын сағынып, сөйтіп барып жүреміз біз. Болды достар, мен қонақ үйдемін. Маған Әлия ханым тамақтар толтырып салып жіберді жолға. Жолға, иә, мен осылай мен үйге қайтамын. Жалпы осы саяхат аяқталуда. Ендеше сіздермен қоштасамын. Осылай бүгінгі видеоны қонақ үйде бастадым, қонақ үйде де бітірудемін. Жалпы видео саяхатымды да осы жерден бітірейін. Ендеше келесі саяхат қаша болатын белгісіз, бірақ көп ұзаттырмаймын. Менің барлық саяхатым туралы ақпаратты менің Лан Мукашев деген инстаграмымнан біле аласыздар. Алдын ала қайда шығатынымды сондықтан жазылып қойыңыздар, менің арнамада жазылып қойыңыздар. Алда әлі саяхаттар болады, бұйырса. Ендеше болды, қош болыңыздар.